Ассаламу ассалаумағалейкум мен методларды өтіп басладық енді сол теманы дауым етеміз демек метод дегені міне ең бірінші таяр методымыз бірінші болып іске түсетін майн методы енді сол методларымызды соң ұқсас орындаймыз айтып өткенбіз өткен сабақта да статик қызметші сөзіне әзірше әтібар бермей тұрамыз бірақ одан кейінгі сөз демек ө, методтан қайтатұғын мәністің түрі жазылады егер ол метод ешқандай мәніс қайтармаса онда қайтармайтын мәністі түрі мәніс қайтармайтын түр бұл void түрі онан кейін функцияның аты одан кейін өміне, параметрлері функциямыз демек параметрлі я параметрсіз болуы мүмкін ал мәнісі бойынша мәнісі қайтармайтығын, болмаса қайтаратығын болуы мүмкін методларымыз демек мәнісі қайтармайтын болса void түрінде жазылады егер мәнісі қайтаратын болса сол қайтып атқан мәністің түрі сол жазылады <coughs> мәселен қазір және бір мысал ә, жазамыз демек қандай да бір ә, бір ә, адамның атын жазып әм жасын кірітейік яғни yani, параметр екі, түр, екі түрде болсын деп отырмын olsun бірінші фамилиясы ә, болсын екіншісі ә, жасы болсын демек параметрлеріміз көріп тұрған болсаңдар екі түрде біреуі Ә, string түрінде біреу инт түрінде өткен сабақта біз екі санды қосу методын едік ол жерде екеуі де инт еді енді түрлер хәрқилы демек бұл жерде түрлер ә, параметрлер екеу емес одан да артық болуы мүмкін әм әртүрлі түрде де болуы мүмкін ол беріліп жатқан параметрдің мәнісіне қарап сол түрде анықланады. енді ә, бұда ешқандай мәнісі қайтармайты болғандықтан ә, бұны баспаға сол методтың өзінде консола методы менен шығарамыз яғни бірінші ә, аты одан кейін ямаса болмаса ә, фамилиясы деген сөз шығарып қоямын фамилиясы мындай болады әм одан кейін аты жо кешіресіздер жасы бізде жасын жазып едік жасы жасын екінші өзгерушіге демек бірінші өзгеруші бұл бұл қатар қылып қоямыз бірінші өзгеруші біздің пам деген параметрімізде тұрыпты екінші өзгеруші эж деген параметрде тұрды. міне көріп тұрған болсаңдар бұл жерде бұл функция мәніс қайтармайды соның үшін о, бұл мәніс қайтарылмайтын функцияны тек қана өзі шақырлады мәне. get user енді параметрлерін жазамыз мәнісілері бойынша шақырылып тұрды. бұл мәнісілеріне біз береміз пам дегенге береміз мысалға ә, асанып деп берсек бірінші параметр қатарлы түрде екіншісі жасы жиырма бесте демек со метод шақырылса онда бұл метод шақырылды деген ол орынданса яғни мына жаратылып атырған пан деген стринг түріндегі қатарлы өзгерушіге демек мына асанып деген мәнісі беріледі яғни мына жерге тең сол асанов пенен барабар -бар, нәрсе болады да бұл жерде одан ә, кейін сәйкес түрде сол бұның мәнісі жиырма бес деген мәнісі болады демек өткен сабақта да айтқанбыз бұл жаратылып ватырды өзгерушісі со не функция метод шақырылған уақытта жаратылады одан кейін бұл методтан қайтқаннан кейін бұл компьютердің ядынан жоқ болады яғни өшіріліп кетеді демек бұны орынлатып көруіміз мүмкін орындатып көрсек методымыз орынланады көріп тұрған болсаңыз фамилиясы асанов азір сәл бұл кішкене болып қалған екен сәл үлкейтемін мен алдын таярлап қоятын едімтарамай қалыпты ек міне фамилиясы асанов жасы жиырма бес деген функция орынданды демек енді функцияларды өткен сабақта да айтқанбыз міне бұл өзі мына блоктың өзі програм класс өзі ішінде методлар болады демек методлар ізбез ол қандай болу шарт емес демек бір алымайн функциясына методынан алдыннан тұруы мүмкін не болмаса кейіннен тұруы мүмкін енді және <coughs> бір функция мысалды көрсетеміз kür, енді бұл қандай да бір мәнісі қайтаратын болсын Қам? бұл жерде необязательные ә... параметры <coughs> деген яғни ә... yani, ә... шарт емес параметрлер деген түсінікті шарті да емес яғни yani, оның мәнісін беру шарт емес болған параметрлер ақында түсінік береміз мысалға төрт ә... санның суммасын анықтайтын мынандай сумма функция анықтаймыз инт інд... бірінші сан а ә, екінші параметрдің аты б үшінші ә, параметрнің аты с төртінші ә, параметрін төртінші параметрінің атын мәйлі д деп қояйық демек ә, бұл жерде Bir tarafta geçimli var. Tek bir sunması olsa ansatana returundan ki şu so, parametrelerden kosmosun kosamızı da koyamız. Ne oldu? Bu fonksiyon tayar oldu. Hem bunun e, neticesi gerek kullanım olsa onu e, console konsol write ln e, metodunun Şimdi yak şahırsa koladı ne summa 4 hmm. Şimdi bu cüzde azır gütken sabahta kada nişkan yok sebep parametre. Evet mens bu ince şahır tuttu. Bulardım gerek. Var menslerin kırıtımız gerek. Demek bu cürde, a sol 8 istirdi ne ağa Ө, бірінші параметр беріледі б ға екінші параметр міне с үшінші бір деген параметр д ға төртінші параметр беріледі е бұны орындатсақ ол алдыңғыдан ешқандай фарқы жоқ он екі шығып тұрыпты яғни бұлардың қосындысы он екі енді шарт емес параметр дегені мысалға мынаған он беріп қоямында қазір мына жерде бір беріліп тұрыпты демек Ө... енді бұған да бір шарт емес бұған бір жиырма деген мәісіі берейінміе ә? екі параметрді берсем хош енді бұл жерде көріп тұрған болсаңыдар қазір екі санды беріп жатырмын а ә, қалғанын беріп жатырған жоқпын орынлатып көрсек болады міне көріп тұрсаңыз отыз тоғыз шығып тұрыпты яғни бұл екеуін бермесек те мәнісін алып тұрыпты ал қалған екеуін қосып міне а б с д қосылып тұрыпты ал егерде бұлардың төртеуіне де мәнісі берсек онда қазір бұл бұлар егер берілмеген жағдайда орынланады а бұлар берілсе онда алады көріп тұрған болсаңыз қосындысы бұл жерде он үш болу керек демек мен нәтижесі он үш ал егерде бұл берілмеген жағдай қандай да бір төртіншісін бермей қалған жағдайымда онда міне бірінші екінші үшіншісінің мәнісілері алынады да төртіншісі берілмеді оған шарт емес боған беру бермесе де ол деген демек міне нәтижесі отыз бір болып тұрыптыміне отыз бір көріп тұрған болсаңыз ұ жиырма ал қалғандарын мына да алады міе мына жерде қосындысы бұл он бір болып тұрыпты сонда а б ның қосындысы барлығы он бір болып тұрды демек енді бұл ө, бұндай ө, не параметрлерді бұндай берілуі необязательный параметрі делінеді де, яғни с һәм д параметрлері оларға мәнісі беру шарт емес егер берсе де алады егер бермесе де болады а, бірақ бұларға мәнісі бермей кетсек онда қателік пайда болады егер де бұл жерде міне ә, екеуін қалдырсақ қателік ә, болмайды бұл жерде себебі мына ә, екеуіне мәнісі алады да қалғанына шарт емес а, егер бұны біреу қылып тастасақ онда қателік пайда болады Sebebi bu bana mens birim şart, bana birim şart. Ha bu yüzüne birim şart yani. Sonuçta bu cilde parametre kimindi? Şartlı parametre mens de birim şart falan parametreli yüzü bu anşın. Yüz kimindi? Yüz mens birim şart. A hem bu parametreleri. Bular mens birim şart. A, sameninde de parametrelerim mens birim şart yani. A bir şey de var. Farkı sonda. ұнан кейін ә, бір нәрсені білу керек міне ізбезлік барлық уақытта сол аға бірінші тұрғаны аға екінші тұрғаны баға үшінші тұрғаны үшінші мәнісі берсек ол с ға төртінші бір мәнісін берсек д бұға бері. беріледі болған с строво с ізбезпеен беріледі енді мысалға біздер бұны сәл өзгертіруіміз мүмкін мысалға а көбейту б мынандай қылып мысалы өзгертірсем енді бұл жерде именно ә, орнын алмастырып беруіміз мүмкін егер егерде ә, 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 әзірше бұны мәнісілері тұрыпты ә, сәл аңсап болу үшін ә, сәл кішкене сандардан жазамын ол ә, сегіз болады да екеуінің көбеймесі ал мына екеуінің қосындысы он төрт болады значит нәтижесі жиырма екі болады бұл түсінікті ал енді мен бұған егерде де ә, мәнісіпенен беріп жіберетін болсам да егер де бұларға өзлерінің ә, мысалға с ға төрт беру мүмкін ә, д ға екі беру мүмкін ә, өш, енді бұларға да беруім шарт болып қалады ә, аға бұны беру мүмкін и ә, б ға бұны беру мүмкін демек көріп тұрған болсаңыз бұндай параметрлерге бұндай қылып беру именно атайлап беру делінеді да яғни бірінші бірінші тәртіпте менен бұл төртке беріледі міне с төрт болады д екі болады яғни қосындысы алты болады ал а б бұ қалды екеуінің көбеймесі алты көбейту сегіз қырық сегіз болады алтыны қосатын болсақ елу төрт болады демек нәтижесін тексеріп көруіңіз мүмкін елу төрт демек бүгін сіздермен өткен параметрлерге мәністі шәртлі я болмаса шартсыз қiлып беру необязательный параметр haм именно атайлап параметрлерге мәніс берулерді үйрендік хош сау боласыздар